топырақ әкеп қояды ғой қабырғаны жамау үшін. Все ауылда сол топырақты жейтін, кәдімгі таза сары топырақтарды жейтін едім. Өзім байқамай қаламын, мысалы теледидар көріп отырған кезде, болмаса иә кітап оқып отырған кезде шашты былай айналдырып отырып бүйтіп аузыма салып оны шайнап деген сияқты. Енді кішкентай мүмкін ол жұтылып та кеткен шығар. Әр нәрсені жұта бергеннен асқазан ішек жолында пайда болатын бөгде заттар безуарлар деп аталады. Олардың ең жиі кездесетіні жаңғақ және цитрус жемістерінен түзілетін фитобезуарлар мен шаш, жүн, топырақтан көбейетін трихобезуарлар. Трихотиломания деген ауру көп жағдайда витамин жетіспеуден емес, ол психоэмоциональный трихотиломания деген аурулардың пайда болады. Психоэмоциональный нарушение, бұзылу. Ондай балалар көп, мысалы мектептен келе жатқан, инородное тело, топырақ жейтін балалар, оларға УЗИ түсіре берсек, көп нәрседе бізде УЗИ ешқандай информация бермейді. Бұл ауру шаш, қас және кірпігін жұлып жұтуға әуес қыздарда кездеседі. Нәтижесінде асқазанда тамақ қалдығымен қоректенген шаш шүйкесі көбейеді. Таяуда операция жасалған алматылық жеткіншектің де сондай жағымсыз әдеті болған. Ол негізі жылдап пайда болады ғой, айлап жылдап. Бір аптада или бір күнде пайда болмайды, ол деген айлап жылдап пайда болады. Кішкентайдан енді балада бір жағымсыз әдеттер болған ғой. Сондықтан өзің шашын тістеп, шайнап, жұта берген ғой. Асқазанның трихобезуары қайта-қайта құсу, кеуденің төменгі жағының ауыруы, салмақ жоғалту сияқты белгілермен сипатталады. Кейде оның көлемі асқазаннан бастап ұлта бар, аш шекке дейін жетеді. Бұл балалардың шаштары қысқа болғандықтан, көп жағдайда үлкен дәретпен, естественно, физиологичный путь деп атаймыз, өз дәретінен шығып кетеді мысалы. Инородное тело болсын, мысалы бөгде зат болсын, олдан шығады. Қыз балаларда ұзын шаштары более 10 сантиметрден ұзын болады, 10 сантиметрден ұзын болғандықтан осындай асқынуға әкелуі мүмкін. Құрысу ұстамасы бар, шаш жұтуға, тырнақ түстеуге әдеттенген балалар жіті бақылауда болуға тиіс. Дәрігерлер олардың іш қуысына ультрадыбыстық скрининг жасатып тұруға кеңес береді. Бұл ретте жауапкершілік негізінен ата-аналарға түседі.